Биыл Қазақстан Республикасы полициясына 30 жыл. Атаулы мерекеде қала әкімі Мұрат Әйтенов шымкенттік полицейлерді құттықтап, мемлекет басшысының алғыс хаттарын тапсырды. Салтанатты шараға қалалық мәслихат хатшысы Бахадыр Нарымбетов, жергілікті атқарушы мекеме басшылары, ішкі істер органының ардагерлері де қатысты. Жылғандар алдымен қызмет бабында ерлікпен қаза болған полицейлерді еске алып гүл шоқтарын қойды. Жиында сөз алған қала әкімі Қазақстан полициясы 30 жыл ішінде құқықтық тәртіпті азаматтардың қауіпсіздігі мен еліміздің тыныштығын қамтамасыз ететін маңызды құрылым ретінде қалыптасып дамып келе жатқанын айтты. Бүгінде президент тапсырмасымен тәуелсіздікті нығайта түсу, әділетті қоғам құру және құқық қорғау жүйесінде елеулі өзгерістер енгізу бойынша көптеген істер атқарылуда. Сіздердің антқа адал болуларыңыздың арқасында қаламызда тұрақтылық пен тұрғындардың қауіпсіздігі қамтамасыз етілген. Мемлекет полицейлердің жалақысы көбейту және баспанамен қамтуға баса назар аударып отыр. Қалалық әкімдік материалдық техникалық базасын нығайтуды қолға алдық. Соңғы 3 жылда полицияға 109 автокөлік, былтыр 3868 дана бейнебақылау камералары алынды. Алдағы уақытта қолдау әлі де жалғаса береді. Еліміздің тұрақтылығы мен тыныштығы жолындағы еңбектеріңіз жемісті болсын деп тілек білдірді. 100-ден аса полиция ардагерлері мен тәртіп сақшыларына президент алғыс хаты мен қала әкімінің алғыс хаты естелік сыйлықтары табысталды. Үкімет отырысында Шымкент әкімі Мұрат Әйтенов қалада жүзеге асырылатын ірі инвестициялық жобаларды атады. Айталық, Казалпэк компаниясы биыл құны 23,4 миллиард теңгені құрайтын алюминий банкілерінің өндіріс жобасын іске қосып, 150 жаңа жұмыс орны құрылды. Қосымша 2023-2025 жылдары алюминий тақталары мен листтер өндірісі жобасы іске асырады. Инвестиция көлемі 40 миллиард теңге, 350 жаңа жұмыс орны құрылады. Шымкентте инвестиция динамикасын арттыру мақсатында 4 өндірістік аймақ ашылмақ. Әрі жобалардың санатында Карлс Крона компаниясы да бар. Құны 26 миллиард теңгені құрайтын гидравликалық насостар өндірісі жобасын жүзеге асырады. Онда 1000-нан астам жаңа жұмыс орны ашуы жоспарланған. Биыл өзбекстандық инвестордың қатысуымен құны 13 миллиард теңгеге керамикалық тақталар өндірісі жобасын жүзеге асыруды жоспарлап отыр. 300-ден астам жаңа жұмыс орындары құрылады. Шымкентте жалпы аумағы 743 гектарды құрайтын 4 индустриалдық аймақта 185,3 миллиард теңгеге 130 жоба іске қосылмақ. 8000-ға жуық жұмыс орны ашылады. Қала экономикасының қарқынды дамуына және инвесторлар тарапынан сұраныстың артуына байланысты жаңадан 4 өндірістік алаң ашу жұмыстары басталды. Жұлдыз индустриалдық аумағы 306 гектарда. Қазір инженерлік инфрақұрылымның құрылысы жүргізілуде. Бұл аймақта 200 миллиард теңгеге 50-ден астам ірі инвестициялық жобаны жүзеге асыру күтілуде. Аумағы 132 гектарды құрайтын Бозарық агроиндустриялық аймағының бағыты ауыл шаруашылық өнімдерін терең өңдеу. Инфрақұрылым құрылысы жүргізілуде. 21 инвестициялық жоба іске асырылатын болады. Ал оңтүстік арнайы экономикалық аймағы 150 миллиард теңгеге 30-дан астам ірі жобаны жүзеге асырмақ. Соңғысы стандарт жекеменшік индустриалдық аймағы. Бұл аймақтың ерекшелігі, инвестор өз қаражат есебінен 176 мың шаршы метр дайын өндірістік алаңдарын салып, шағын және орта кәсіпкерлік субъектілеріне ұсынады. Кәсіпкерлерге қаржы институттары мен мемлекеттік бағдарламалар арқылы қолдау көрсетіледі. Бүгінгі таңда аумақтың құрылыс жұмыстары жүргізілуде. Биыл алғаш рет судья және сот қызметкерлерінің кәсіби мерекесі тойланды. Айтулы күнге орай салада ұзақ жылдар бойы жемісті әрі мінсіз қызмет атқарған ардагерлер мен сот жүйесін дамытуға үлес қосқан азаматтарға мерекелік төсбелгілер табысталды. Сондай-ақ еңбегімен көзге түскен жас судьялар мен сот қызметкерлер де бұл күнде марапат төрінен көрінді. Сот тарихын ел тарихынан бөліп қарауға болмайды. Қазақ мемлекетінің нығайуына ерекше еңбек сіңірген әйгілі Төле би мен Қаздауысты Қазбек би, Әйтеке бидей данагөйлеріміздің есімдері ел тарихында мәңгілік ізін қалдырған. Қарағылды қақшарған әділ билеріміздің жолын бүгінде судьялар жалғап келеді. Бұл қызметтің маңызды қырына тоқталған қала әкімінің бірінші орынбасары Шыңғыс Мұхан алғаш рет аталып өтіліп отырған кәсіби мерекелерімен барша сот қызметкерлерін құттықтады. Соттың жұмысы өте ауыр. Қазақстан Республикасының атынан шешім шығаратын адамдардың тағдырын өзгертіп те жіберетін міне осындай үлкен жауапкершілік. Бұл ең алдында әр соттың, әр азаматтың әрберден соң өзінің арының алдындағы жауапкершілік деп ойлаймын. Осы жауапкершілікті бір адамдай көтеріп үлкен кәсіп
иесі ретінде көтеріп келе жатқан сіздердің алдарыңызға басымызды иіп алғыс айтамыз. Мынау кәсіби мерекелеріңіз құтты болсын. Айтулы күннің аясында салада ұзақ жылдар бойы жемісті әрі мінсіз қызметі және сот жүйесін дамытуға қосқан салмақты үлесі үшін 22 зейнеттегі ардагер судья Қазақстан Республикасының сот жүйесіне 30 жыл мерекелік медалімен марапатталса, дәл осындай төсбелгіні еңбегімен көзге түскен 7 судья кеудесіне тақты. Сонымен қатар бір қатар департамент басшылары мен Шымкент қаласының прокуроры да марапат төрінен көрінді. Мына бүгінгі күні өз әріптестерімді осы кәсіби мерекемен құттықтай келе, барлығына бірінші кезеңде зор денсаулық, отбасыларына амандық, қажымас қайрат тілегім келеді. Алдымызда тұрған белестер көп, сол белестерді барлығымыз бірге бағындыруымыз керек. Алдымызға мемлекет басшысынан, жоғарғы сот басшылығы тарапынан қойып жатқан талаптардың барлығын біз тиісті деңгейде атқарамыз деп ойлаймын. Бүгінгі күнге дейін отандық сотты нығайтуға өз үлестерін қосып, қазақстандық заңдарды халықаралық талаптарға сәйкестендіруде іргелі істер атқарған зейнеттегі судьялардың да еңбектері ескерусіз қалмады. Осы орайда 9 азаматқа 3-ші дәрежелі мінсіз қызмет үшін медалі табысталса, сот жүйесінің үздігі төсбелгісі 2 судьяның кеудесіне тағылды. Биыл алғаш рет атап өткелі отырған бүгінгі кәсіби мерекеміз құтты болсын. Осы залда отырған ардагер судьялар мен сот қызметкерлерін жалпы баршаңызды кәсіби мерекемен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге ең алдымен амандық пен зор денсаулық және отбасыларыңызға бақ береке, ал қызметке жол мол жетістіктер тілеймін. Алғаш рет тойланып отырған кәсіби мерекеде сондай Қазақстан Республикасы жоғары сот төрағасының алғыс хатымен, құрмет грамотасымен, 7 жарғы сот жүйесінің белсенді қызметкері, 3 биік құрмет белгісімен бір қатар қызметкерлер марапатталды. Соңғы жылдары сот жүйесіндегі ауыз толтырып айтарлықтай жаңалықтардың бірегейі тараптардың арасындағы татуласудың күшейгені. Осы орайда азаматтық істер бойынша 10%-дан 30%-ға дейін нәтиже көрінсе, қылмыстық істер бойынша ақтау үкімінің саны едәуір есе артқан. Ал былтырғы жылдан бері жұмысын бастаған мамандандырылған әкімшілік соты істердің 55%-ын қарапайым халықтың пайдасына шешкен. Сот процестері пандемияның ұшыққан кезеңінде де тоқтаған жоқ. Шымкентте тұрғын үй кезегіндегі 83 отбасы жалдамалы баспанамен қамтылды. Оның ішінде халықтың әлеуметтік әлсіз тобына 55 арендалық пәтер қолданысқа табысталса, жетім және ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларға 13 көпбалалы отбасыларға 15 пәтер қолданысқа берілді. Бұдан бөлек былтырғы жылдан өтпелі болған 164 пәтер мен ағымдағы жылдың басында кезектегі азаматтар қамтылған болатын. Аталған тұрғын үйлердің сатып алу құқығы жоқ. Бұл туралы тұрғын үй басқармасының басшысы Жанат Өтебаева азаматтарды қабылдауда айтып өтті. 2022 жылы азаматтардың пайдалануына жалпы 1605 пәтер табысталу жоспарланған. Оның ішінде жетім және ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларға 54, көпбалалы отбасыларға 476, халықтың әлеуметтік жағынан әлсіз тобына 218, жұмыс істейтін жастарға 857. Бүгінде 1605 пәтердің 83-і түрлі санаттар бойынша ел игілігіне табысталып отыр. Қалған жалдамалы баспаналар жоспарға сәйкес жыл соңына дейін кезең-кезеңмен берілетін болады. Айта кету керек, басқарма басшысы 40-қа жуық тұрғынды баспана мәселесіне қатысты қабылдау өткізіп, заң аясында түсіндіру жұмыстарын жүргізе отырып, оның шешілу жолдарын қарастырды. Қабылдауда болғандардың қатарында кезекке тіркелген көпбалалы отбасылар, халықтың әлеуметтік әлсіз топтары, сондай-ақ зейнеткерлер бар. Тұрғын үй кезегінде тіркелген азаматтарға жалдамалы баспаналар кезек реті бойынша берілетіндігін жеткізді. Халықпен бет-бе-бет жұмыс істеп, елмен етен араласатын кәсібилерінің барлығының күнтізбеде белгіленген меншікті мерекесі бар. Арнай күннің бекітілуі белгілі бір кәсіпке деген халықтың танымын оятудың, қызығушылығын арттырудың негізі болып табылмақ. Сонымен қатар кәсіби мереке азаматтардың өз мамандығына деген мақтаныш сезімін қалыптастыра отырып, кәсіптің тарихына, қыр-сырына қанық етуге алғышарттар болмақ. Осы орайда биыл алғаш рет 24 маусым Қазақстан судьялары мен сот қызметкерлерінің кәсіби мерекесі ретінде аталып өтілгелі отыр.
Еліміздің бас құжаты Конституцияның 77-ші бабында судья сот төрелігін іске асыру кезінде тәуелсіз ол Конституция мен заңға ғана бағынады деп көрсетілген. Сондай-ақ судьяның қызметіне қандай да болсын араласуға тыйым салынып, сот жұмысына ықпал етуге тырысқандарға заңдық жаза да белгіленген. Нәтижесінде халық пен сот арасындағы ашықтық қалыптасып, елдің сотқа деген сенімі артып келеді. Судьялардың барлығы кәсіби жағынан өте жоғары білікті. Қазақша, орысша тілдерді жетік меңгерген, өз ойын жеткізе алатын мамандардан жасақталған. Осы қалалық сот ашылғалы бері біздерде өте ауқымды іс-шаралар өтіп жатыр, оның бәрін білесіздер. Жалпы мынау қалада 2021 жылы басшылардың бастамасымен билер кеңесі құрылды бізде. Судья сот саласының тірегі бұл қызметтің маңызды қыры сөйлейтін заң ретінде мойындалуында. Бүгінгі күнге дейін отандық сотты нығайту, қазақстандық заңдарды халықаралық талаптарға сәйкес дайындау бағытында іргелі істер атқарылуда. Соның бірегейі тараптар арасындағы татуласуды күшейту. Осы орайда азаматтық істер бойынша 10%-дан 30%-ға дейін нәтиже көрінсе, қылмыстық істер бойынша ақтау үкімінің саны едәуір есеге артқан. Ал былтырғы жылдан бері жұмысын бастаған мамандандырылған әкімшілік соты істердің 55%-ын қарапайым халықтың пайдасына шешкен. Сот процестеріне пандемияның әсері айтарлықтай сезілмейді, дейді судьялар. Қазіргі таңда кез келген Қазақстанның азаматы Өскеменде жүрсін, Алматыда жүрсін, процесте біз осы Шымкентте процесте отырып, сол жақтағы азаматтарды қосып өзімізге, оларды тыңдап, олардың пікірлерін алуға жаңағы қол жеткізіп отырғымыз. Ол біздің сот жүйесінің үлкен жетістікті деп айтуға болады. Қазір сотқа келетін азаматтардың барлығы мына сот кабинеті арқылы хабарландыру беріледі, оларға сотқа шақырылады. Шақырылатын күндерін олар алдын ала біледі. Сотқа қатысам дейтін болса, офлайн арқылы қатысады. Егер онлайн арқылы қатысам десе, онда онлайн арқылы қатысады. Бүгінгі таңда Шымкент қалалық сотында 17 судья қылмыстық азаматтық істерді қараумен айналысады. Сонымен қатар мегаполисте 4 аудандық 6 мамандандырылған соттар жұмыс жасайды. Оларға қосымша ардагер судьялар мен қоғам белсенділерінен құрылған билер кеңесі көмекке келіп отырады. Шымкентте діни терроризм мен экстремизмнің алдын алу мәселелері бойынша семинар өтті. Басқосуға қала аумағында орналасқан мекемелердің жауапты қызметкерлері арнайы қатысып, дінаралық мәселелерді талқылады. Сондай-ақ дін өкілдері өзара атқарып жатқан жұмыстары бойынша пікір алмасты. Бұл жиын діни фанатизм мен көзсіз еліктеушілікке қарсы тұрар қалқан қалыптастыруды көздейді. Сондықтан әр саланың мамандарын бір ортаға тоғыстырып, дәстүрлі дініміз туралы кеңінен мағлұмат айтылды. Жиынға арнайы қатысқан мамандар тақырыптың маңыздылығын мысалдармен айшықтады. Бүгін біздің басқарманың ұйымдастыруымен діни экстремизм мен және терроризм алдын алу мәселелері бойынша оқыту семинар тренингі ұйымдастырылып жатыр. Бұл тыңдаушыларымыз біздің интернет желісіне жауапты мамандар болып келеді. Осы қазір біздің лекторларымыздың және осы басқарманың ұйымдастыруымен осы қазіргі таңда интернет желісіндегі мынау экстремизм және терроризм бойынша мәселелер талқыланатын болады. Дін тек құлшылық қана емес, бірліктің де бастауы, ал бірлік ел тұтастығының негізі. Еліміздегі әрбір дін өкілі осыны естен шығармауы керек. Өйткені діни көзқарас өз үшін маңызды болса, ел тыныштығы қоғамға қажет. Діни экстремизм, терроризм тақырыбы бұл қазіргі таңда өте өзекті тақырыптардың бірі. Сондықтан барлық қоғамның әлеуметтік топтарында осындай ақпарат түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Оның ішінде әсіресе бүгінгі қозғайтын тақырыбымыз мынау ғаламтор кеңістігіндегі мынау экстремистік, террористік ақпараттардың таралуын алдын алу және қандай мониторинг жұмыстары жүргізілуі жөнінде осындай ақпараттарды беру үшін осы семинар тренингті өткізіп жатырмыз. Жалпы бұл іс-шаралар тек бүгін ғана өткізіліп жатқан жоқ. Айта кетейік, шара барысында қоғамда орын алып жатқан жағдайлар мен оқиғалар кеңінен түсіндіріліп, діни сергек болу керек екені айтылды. Тыңдаушылар тарапынан көптеген сұрақтар қойылып, оған мамандар тиісінше жауап берді. Музыка.
Соңғы жылдары жастардың арасында синтетикалық есірткіге тәуелділік артып барады. Әсіресе мектеп оқушыларының арасында жиі кездесіп жатқан ғасыр дерті бұрымдыларды да айналып өтпеуде. 26 маусым халықаралық нашақорлыққа қарсы күрес күні аясында қала аумағында айлық іс-шара өткізген құзырлы орган қызметкерлері мен тиісті сала өкілдері жастар арасында ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жандандырды. Шымкентте жыл басынан бері есірткінің заңсыз айналымы бойынша 178 қылмыстық құқық бұзушылық тіркелген. Оның 41-і қылмыстар қатарына жатқызылса, 137-сі қылмыстық теріс қылық танытқандардың тарапынан туындаған. Осы орайда 25 есірткі саудасына қатысты іс қозғалып, аса ірі көлемде есірткі сақтаған 6 жағдайдың жолы кесілген. Нәтижесінде 51 келі түрлі есірткі заттары тәлкіленген. Олардың арасында синтетикалық есірткі заттары да бар. Өкінішке орай оны қолданушылар көбі жастар жағы болғандықтан оларға түсіндіру жұмыстары кеңінен жүргізілуде. Синтетикалық есірткі заттары қазіргі таңда көбіне байланссыз сатуға, байланссыз тәсілге көшкен, яғни қарым-қатынассыз жүргізіледі. Көбіне мынау интернет желісінде, әлеуметтік желілерде осы интернет синтетикалық есірткі заттары саудаға түсіп жүр. Осыған байланысты біз Шымкент қаласының полиция департамент тұрақты негізде интернет желісін әлеуметтік желілерге мониторинг жұмыстарын жүргіземіз. Жалпы Шымкент қаласы бойынша ағымдағы жылдың басынан бүгінгі таңға дейін жалпы 64 осындай есірткінің заңсыз есірткі заттарын заңсыз насихаттаған және жарнамалаған түрлі интернет парақшалары анықталып, бүгінде ақпараттық жүйеге бұғаттауға енгізілді. Осы уақытқа дейін синтетикалық есірткіні қолданушылардан қанталдау барысында ешқандай кері нәтиже көрінбей келген. Бүгінгі таңда бәрі де басқаша. Жаңа әдіс-тәсілдер мен заманауи құрылғылардың көмегімен ағзадағы есірткіні езде анықтауға болады, дейді нарколог-дәрігер. Синтетиканы мысалы үшін қолданған кезде, бұлардың жағы рефлекс тумы дейді. Мысалы үшін өз-өзіне жауап беру, мінез-құлқының бәрі өзгеріп, психикасы өзгере бастайды. Былайша айтқан кезде жаңағы елестер пайда болуы мүмкін, қорқыныш сезімдер пайда болуы мүмкін. Сол қорқыныштың кесірінен жаңағы жастардың арасында болады, этаждан секіріп өліп жатқандар болады. Не болмаса жаңағы өз-өзіне қол жұмсау арқылы әртүрлі жағдайлар болып жатады. Былайша айтқан кезде қатты масаюдың кезінде әйелін ұрып тастайды, не болмаса бала шағасын ұрып тастайды. Даже біз айтамыз ғой, агрессорлар қайдан пайда болады деп. Агрессорлар именно мысалы үшін осы синтетикалық заттар, не болмаса жаңағы спирттік заттарды көп қолдану арқасында көзіне әртүрлі нелер пайда болып, даже өзінің туған қызымен бірге жатып қойған кездерде болған. Есірткі қолданушылардың 80%-ы өз еркімен ем қабылдамағандықтан қайта сол ортаға оралады екен. Ал араларындағы синтетикалық түрін тұрақты тұтынатындары ары кетсе 1,5 жылдан кейін өзін өзі жоғалта бастайды екен. Оның аяғы өліммен аяқталған соң ата-анасы мен жақындары жаман атпен жерлегісі келмейтін көрінеді. Шымкентте 28-ші маусым бұқаралық ақпарат қызметкерлерінің күніне орай дәстүрлі спартакиада басталды. Байрақты бәсеке Қазақстан Республикасы журналистер одағы Шымкент қалалық филиалы мен Шымкент қаласы ішкі саясат және жастар істері жөніндегі басқармасының қолдауымен ұйымдастырылды. Оған миллионды қаладағы ақпарат айдынында жүрген медиа саласының үздік командалары қатысып бақ сынауда. Дәстүрлі спартакиада жалпы спорттың 6 түрін қамтып отыр. Ол шағын футбол, волейбол, арқан тарту, шахмат, бильярд және үстел теннис түрлері. Бүгін бақ өкілдері шахмат пен волейболдан өзара мықтыларды анықтайтын болады. Спорттық сайыстың ашылу салтанатына арнайы келген Шымкент қаласы әкімі бірінші орынбасары Шыңғыс Мұхан журналистерге сәттілік тіледі. Бірақ сіздер сыйлық үшін емес, бір достық үшін бір-бірімізбен уақыт өткізіп, сапалы уақыт өткізіп, бір демалыс үшін осы спартакиадаға қатысып жатыр деп ойлаймын. Жылдан жылға Шымкенттің журналистикасы дамып келе жатыр, жазатын тақырып көп, жаңа Қазақстан деп саяси басшылық үлкен бастамалар көтеріліп жатыр. Енді үлкен өзгерістер келе жатыр, күтіп отыр, халықтың үміті көп. Сол үміт бір жағынан журналистердің иығына да келіп орналасады.
Биылғы спартакиада 1 минут үнсіздіктен басталды. Бақ өкілдері кеше ғана дүниеден озған Қазақстанның құрметті журналисі Байдулла Қонысбекті үнсіздікпен еске алды. Айтқандай, өңір журналистикасының атасы саналған ел ағасы ширек ғасыр бұрын осы жарысты ұйымдастырып, содан бері спартакиада жалғасын тауып келеді. Бұл деген енді журналистердің арасындағы ауызбіршілікті, қарым-қатынасты жақсартатын нәрсе. Журналистер тек қана жазу, сызу, сюжет жасауға емес, ойында ойнап, ауызбіршіліктерін көрсете алатын ел екендіктерін білдіріп отыр. Сондықтан биылғы спартакиадаға қатысқан командаларға сәттілік тілейміз. Биыл осы жарыстың ерекшелігі жастар көп екен. Жастар көп, жастар өміздің заңдылығы. Бүгінгі енді спартакиадамызды Байдулла ағамыздың өміздің өтуіне байланысты 1 минут үнсіздікпен бастадық. Байекең өзі болса жылда келіп, осы жерге келіп отырып, командаларға жақтас болып, ақылын айтып кетуші еді. Сондықтан енді Байекеңнің орны бізге білініп отыр осы бүгінгі күннен ақ. Спартакиаданың осы өтіп жатқанда 25 жылдай уақыт болды. Мұның негізін қалаған Байекең. Байекең дәл осы спартакиада басталатын күні бақилық болып кеше өте қатты қиналдық. Ағайымызды, ұлы ұстазымызды ақтық сапарға осы спартакиадан басталар күні шығарып салдық. Сіз осы спартакиадан бір күн артқа сырғытып бүгін еді. Тағы бір мәселе, биыл мынау спартакиадаға мықты деген спортшылар қатыспай отыр. Өйткені Қарағандыда республикалық бұқаралық ақпарат құралдары арасында да осындай спартакиада бастап алып отыр. Біздің команданың волейболшылары сол Қарағандыда біздің қаланың намысын қорғап отыр. Жылына бір рет өтетін сайысқа барлық команда қызу дайындықпен келген, әр ойынның өту тәртібі мен ережелері нақты бекітілген. Спартакиада жалауы көтеріліп, жарыс басталды. Оған 12 команда қатысып, ойынды қыздыруда. Бұл жарысқа биыл бірінші рет қатысып жатқан командалар да бар. Солардың бірі Нар ТВ телеарнасының ұжымы. Бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің спартакиадасына Нар ТВ арнасы алғаш рет команда қосып отырмыз. Күлеген үмітіміз ақталады деген ойдамыз. Өйткені журналистердің қолында доп емес, қалам. Аяғында дембіл доп емес, тағы да микрофон. Сондықтан жазуды, шығармашылықты сергіткен жандарды бір сергіту сәті деп ойлаймыз. Сондықтан жылына осы күнді күтетіміз. Бірақ арна жас болғандықтан біз көбінесе шетте қалып қоятынбыз. Енді биыл Құдай қаласа 6 жасқа толған апталдай болғандық. Командамызды күлеп қосып отырмыз, спорттың барлық түрінен қатысамыз деген ниеттеміз. Бақ өкілдері арасындағы спартакиада 3 күнге жалғасатын болады. Жеңімпаз командалар мен жеке жеңімпаз ойыншыларға жарыс соңында арнайы кубоктар мен ақшалай сыйлық табысталады. Журналистердің спорттық қабілетін тамашалаймын дегендер Мегаполистегі Қажымұқан стадионына келіп жанкүйер бола алады.